Қайырлы күн, құрметті ата-аналар. Оқушылар сарайы 2024-2025 оқу жылына дайын. Бүгіннен бастап біздің оқушылар сарайында 55 үйірме жұмысын бастады. Қазіргі таңда барлық оқушыларға бірдей мүмкіншілік беріліп, әрбір ата-ана өз қалауымен 2-3 үйірмеге қатысуға мүмкіншілігі бар. Біздің үйірмеге жазылу үшін Зерек Eduz.kz платформасына өтіп, балаларыңызды тіркей аласыңыз. Және де бүкіл ақпаратты Instagram парақшасынан және біздің байланыс телефонымызға соғып біле аласыздар. Оқу жылына сәттілік тілеймін.